Алматыдан Сарағашқа келіп, зияткерлік мектеп ашқан Айгүл Керейбаева өзіне тиесілі оқу ордасын өзгелер заңды белшесінен басып тартып алған. Ал өзін көгала қойдай сабаптастаған шошын айтады. Сөзінше 2017-2018 оқу жылында негізі қаланған оқу ордасына өзі құрылтайшы болған. Бірақ кейінен сенімге кірген екі әйел құжаттарды бұрмалап, табалдырықтан аттатпай қойды дейді. Ал мектепті тартып алды деген екі ұстаз болса, әкімшілік іс бойынша шағым түсіреміз деп бекініп отыр. Және рейдерлік бойынша қылмыстық іс сотқа енді түскенін айтып, әліптің артын бағу керек дейді. Сарағаш қаласындағы дәл осы ғимаратты жалға алдым деген Айгүл Керейбаева лицензия алып, High School of Сарағаш зияткерлік мектебін ашқанын айтады. Балаларды қабылдап, дәріс басталған. Ал сенімге келген екі ұстаздың бірін мектеп басшысы, екіншісін орынбасар етіп қызметке қойдым деп отыр. Мектептен өзге бизнесмен жүріп, әрі екі шайға шетелге барып келгенім сол еді. Екі әйел барлық құжатты өз аттарына рәсімдеп алған дейді. Онымен қоса өзім негізін қалаған білім ордасына кіргізбей қойғандары жаныма батты деп отыр. Мен балашағыма мектепті көрсетпек болып келгенімде, олардың бірі жалдаған мектеп қызметкерлерімен жұдырықта бұра бастады. Балам көмектесуге ұмтылды, оны да жаралап ұрып соқты. Басын көліктің капотына бірнеше рет соқты. Осыдан кейін Айгүл полиция шақырып өзін төпелегендерді әкімшілік жазаға тартқызған. Ал рейдерлік бойынша қозғалған қылмыстық іс бір жылдай созбалаңға салынып, алдымен аудандық, кейін облыстық полиция тергеп, соңғы нүктені экономикалық тергеу қойды деп отыр. Қазір іс сотқа өтіпті. Ал Айгүл Қамашқызы айыптаған қазіргі мектеп директоры мен орынбасары ұрды деген әкімшілік іске апелляциялық шағым бергендерін, ал рейдерлік іс экономикалық сотта қаралып дәлелін таппағанын айтты. Екі азаматша да қорғаушыларда жағдайды ауызша түсіндіргендерімен камераға сұхбат беруден бас тартты. Ал Сарағаш аудандық соты екі әйелге қатысты іс сотқа түскенін жеткізді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 249-жылғы бабының екінші бөлігі, оның бірінші екінші тармағының бойынша екі азаматшаға қатысты қылмыстық сотқа келіп түсті. Судья екі азаматша да ешқайда кетпей қолхатымен бостандықта жүргенін, іс алдағы күндері қаралатынын айтты. Ал салық органдары болса, зияткерлік мектептерінен жергілікті бюджетке айына 300 мың теңге көлемінде салық түсетінін жеткізді. Ерлан Қуандық, Информбюро, Түркістан облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.